біздің дініміздің негізі ықлас. Ықлас болса дінімізде, ғибадатымызда, іс-әрекетімізде, құлшылығымызда, онда біздің іс-әрекеттеріміз сауаптан жазылып қабыл. Ықлас болмаса бәрі бекер. Біреудің мақтағанын, немесе біреудің көргенін, басқа бір құлдың, пенденің, жаратылыстың ризалығын тілеп жасалған құлшылықты Алла Тағала ертең қайтарып жібереді. Алла одан сақтасын баршамызды. Бар, содан тілеңдер. Өздеріңнің қалағандарыңды, сауапты, жәннәтті, сол кімді маған серік қостыңдар құлшылықтарыңда, содан барып сұраңдар. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Кімде кім Алла Тағаламен, Раббысымен дидарласуды, жүз жарық боп Раббысының алдына баруды қалайтын болса, дейді, ізгі амал жасасын, құлшылығында Аллаға серік қоспасын. Құлшылықта біз ықыластан басқа ешнәрсе болмау керек. Ықылас деген не ол? Ғұламалар айтады: "Хуал халас мин руъятил ашхас". Ықылас деген ол адамдар көріп тұр ғой, басқалар біліп тұр ғой деген сезімнен арылу дейді. Сахабалардың сипаты осылай болды, қасиеті осылай, ықылас болды олардың бойында. Алла Тағаланың кеңшілігін, Алла Тағаланың разылығын тіледі олар. Басқа нәрсе оларға қызық болған жоқ.